барлығы да өткеннің теберігі. Ал біз болашаққа қандай сыбаға сыйды сұралғы етпекпіз. Аманат бүкіл республикалық бірегей жобасы. Қазақстан Республикасының 25 жылдық мерейтойына орай, қоғамның дамуына ерекше серпін берген азаматтардың еңбегін бағалау мақсатымен тарих, мәдениет, экономика және өзге сала белсенділерін марапаттаймыз. Марапат иесі ұрпақтар сабақтастығының негізінде төл жолдауын болашаққа ұсынған азамат. Менің аманатым осы елімізді бұдан да ұлғайтуымыз керек, бұдан да өсіруіміз керек. Негізінде бізде барлығы бар, барлық байлығы бізде бар. Сол байлықты біз сақтай білуіміз керек, сол байлықты біз өзінің керек жеріне жіберуіміз керек. Жастарға айтатын менің, жастар қызмет істеу керек. Жастарда патриотизм болу керек, өз елін сүю керек. Сондықтан менің айтатын аманатым балаларға келешек біздің Қазақстанды бұдан да былай ұлғайту керек, бұдан да былай өсіру керек. Елімізде тыныштық болсын. Құдайға шүкір қазір әйтеуір елімізде тыныштық, халқымыз аман. Осының өзі үлкен жұмыс. Үкіметіміз, еліміз бұдан былай ұлғая берсін, өсе берсін, ешқандай қиыншылық болмасын. Барлығымыз аман есен тұрып, еліміздің көгергенін көруге Құдай жазсын. Астана қаласында жағылған аманат алауы Қазақстанның өзге қалаларына да жеткізілмек. Аманат адамдар телебағдарламасы арқылы марапатқа үміткер азаматтар өз жобалары мен атқарған істері жайлы өздері баян етеді. Бұл біздің жарқын әрі шынайы болашақтың мүддесіне қосқан үлесіміз.